Суға шомылу маусымында сақ болған жөн. Сырдария өзенінде қала тұрғыны суға батып қаза болды. Құтқарушылардың айтуынша қайғылы жағдай мамырдың 23 күні кешкі сағат 21:00 шамасында орын алды. Бір топ жас Астана шағын мөлтек ауданының маңында дарияға шомылып, салдарынан 22 жастағы жігіт суда ажал құшты. Іле-шала оқиға орнына жеткен төтеншіліктер көп ұзамай азаматтың мәйітін тауып судан шығарған. Бүгінгі таңға дейін Қызылорда облысы аумағында 3 судағы қайғылы жағдай тіркеліп отыр. Оның біреуі Жаңаорғанда болса, кеше 23 мамыр күні кешкі сағат 9:30 шамасында Қызылорда қаласындағы Арай мөлтек ауданының тұсында бір белгіленген жерден бір азамат суға батып қайғылы жағдайға ұшырады. Құтқарушылар оқиға орнына барып, уақытына тауып, полиция қызметкерлеріне тапсырылды. Айта кетейік, суға шомылу маусымы 1-ші маусымнан басталады десек те, жыл басынан бері осымен суға кету дерегі 3-ші рет тіркеліп отыр. Статистика бойынша мұндай жағдайлар негізінен заңсыз шомылу аймақтарында орын алады. Сол себепті құтқарушылар арнайы белгіленбеген орындарда суға түсу қауіпті екенін ескертіп, су айдындарында сақ болуға шақырады. Облыс аумағындағы суда қауіпсіздік алдын алу мақсатында профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Онымен қоса Қызылорда облысының әкімінің орынбасары Сүлейменовпен бекітілген кешен жоспар бар. Онымен онда білім басқармасы, жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп жасауға арналған пландарымыз бар. Сол план бойынша қала бойынша бүкіл мектептерге қамтып, қазір үгіт насихаттар жұмыстары жүргізілді.